Benim Kazakstanım. Ölenin sözünü yazgan Эдуард Шнайдер, Kazak tiline audargan Askerbek Baygildin, akın. Kazakstan'nın kün astında dünyaya men keldim. Garışka kemeler uşkan jer, Әлемнің көп халқынан аңғырын сақтаған, шөл теніз таулар жоталары бар. Менің туған жерімде бәрде бар, көлдер менен өзендер ормандар. Ал аспандарын айтсаңшы, сондай биік ол жерде, кен дала, шетсіз дала, мамық шөптің еркіндігін әр. Есімде менің бала кезімде, достарым менен асыр салып, әлекеш ойынын ойнаған, және 12 таяқ ұшып кетті. Балалар қалай жан-жаққа қашып кетті, бізде солай жан-жаққа тарап кеттік. Әлемді шарлап, бақытымызды іздедік. Ал бақыт дегенін, туған жерін, онсыз жаным, қайғылы сенің, менің Қазақстаным, кен байтақ елім, өкінуім мен сөздерімді қабыл ет. Бұл жер, кіндігім кесілген жер, бұл жер, менің шынайы отаным.